Қазағым, наразылықтан қорықпай, билікке талабымызды айтып, шындықты жеткізейік. Қазақ айтар, жыламаған балаға емшек бермейді дейді. Сол сияқты біз өзіміз наразылығымызды өзіміз айтып, өзіміз мұнымызды айтпасақ, жеткізбесек, билікке міне әлсіз, қауқарсыз билікке сенім жоқ. Бүгінгі күнде билігіміз жығып беріп тұр. Енді осыған әр азамат өз үлесін қоссын. Қазағым, көтер басыңдар, бізге қос. Алға, Қазағым!